мұғалімдермен ата-аналар тазалық жұмысына ерекше үлес қосып жатыр. Бүгін тек мектептің емес, Нұрақтөбе шағын ауданы тұрғындарының игілігі үшін білім ордасының ауласына шырша отырғызылды. Кезекті көгалдандыру жұмысы жайлы келесі бейнематериалда. Дәл осындай глаука кебап деп аталатын шырша ағашының бірнеше түбі мектеп ауласына отырғызылды. Ауа райының барлық жағдайына төзімді қылқан жапырақты ағаштың адам денсаулығына берер пайдасы да мол. Мектеп басшысының сөзінше, мұндай шырша бағының бой көтеруі жергілікті тұрғындар үшін ерекше маңызға ие. Жасыл шырша глаука кебап деп аталады. Оның түсінің ерекшелігі көгілдір, ақшыл көгілдір түсті болып тұрады. Яғни өсіп жақсы өнім берген уақытта ол түсі өте әдемі болып тұрады. Мектептің алдына 14 жасыл шырша егіліп, сондай жұмыстар жүргізілді. Енді бұл мектептің ауласын, білесіздер, Нұрсити мөлтек ауданда саябақтар жоқ. Сол себепті біздің Нұрсити халқы осы мектептің ауласына жүретін болғандықтан кейін де мектептің ауласын абаттандыру, оны жоғары дәрежеде, жаңағы жоғары деңгейде ауланы безендіру өте маңызды болып табылады. Бақтың бой көтеруіне ата-аналар ерекше ықыласпен кіріскен. Олар мектеп ауласын гүлдендіру мақсатында әрдайым көмекке келуге дайынбыз дейді. Абаттандыру мақсатында жалпы мектептің бірге қоса ата-аналардың және қамқоршылық кеңес мүшелерінің жалпы бірігіп мақсаты. Үш одақтың біріккен мақсаты және осы абаттандыруда көмектесіп осы гүлдендіру көгалдандыру мақсатында бірге атсалысып жатырған жайымыз бар. 14 түп шырша ағаш егіліп, және тал ағаштарда егіліп, жалпы суарып, осы жерді көгалдандырып, жасыл желек аймағына айналдыру мақсаты. Абаттандырылған саябақта балалармен қоса ересектер де тыныға алады. Алдағы уақытта көпжылдық көшет пен жеміс ағашы отырғызылмақ. Жансай Әбдікәрім, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.